Бәріне сәлем, келе арнасының көрермендері. Қызылшаның емдік қасиеттері көп. Бұл өсімдік қыл тамырлардың қабырғаларын нығайтады. Склерозға қарсы, тыныштандыратын және тамыр кеңейткіш әсерге ие. Қызылшаның тамыр жемісіндегі заттар организмнен артық сұйықтықты шығарады. Құрамындағы пектиндердің арқасында ол ауыр және радиобелсенді заттарға қарсы тамаша құрал. Қызылшаны күш сарқылғанда, қан азық кезінде, атеросклероздың алдын алатын дәрі-дәрмек ретінде пайдаланады. Қызылша артық салмақтан арылуға көмектеседі. Оны үнемі тұтынған адам көтеу сырқатында ұмытады. Өсімдік жалпы күшейткіш, несе байдағыш әсерге ие. Қызылшаның балғын шырыны суық тиюге қарсы құрал ретінде қолданылады. Шикі қызылшаның пайдасы – организмнің радионуклеидтерді және ауыр металдар тұзын шығарады. Сондай-ақ ол обыр жасушаларының өсуіне тосқауыл. Өйткені құрамында бета-цианин бар. Қызылшада бетаин – дәрумен тәрізді зат бар. Ол бауыр қызметін қалыпқа келтіріп, оның жұмысын жақсарталады. Бетаин – организмдегі заттар алмасу үдерісін тепе-теңдікке келтіреді. Атеросклероздың, жүрек ауруларының, остеопороздың, Альцгеймер сырқатының алдын алады. Тамыр қабырғаларын нығайтады. Қыл тамырлар жағдайын жақсартады. Ас қорыту жүйесіне жағымды әсер етеді. Йод пен темір тапшылығының орнын толтырады. Шикі қызылшаны кімдерге жеуге болмайды? Қызылшада жасұнық көп болғандықтан, оны асқазан ауыратын адамдарға, әсіресе асқыну сатысында жеуге болмайды. Бұл жөнінде гастроэнтерологпен кеңескен жөн. Сусамыр кезінде қызылшаны көп жеуге болмайды. Өйткені ол қандағы қантты көбейтуі мүмкін. Піскен қызылшаның пайдасы. Піскен қызылшада да дәрумендер өте көп. Піскен көкөністе дәрумендер азаяды деген пікір қызылшаға қатысты емес. Піскен қызылшада йод, темір, фосфор, натрий, бағалы минералдар және тағы басқалары бар. Қызылшада организм тіршілігі үшін пайдасы мол табиғи антиоксиданттар бар. Ол стресс пен қоршаған ортаның кері әсеріне қарсы күреседі.